Қазақстан ортақ үйіміз. Осындай атаумен Астанада Қазақстан халқы достығының 10-шы қалалық фестивалі өтті. Биылғы шара елорданың 20 жылдығына арналды. Байқау аясында 17 этномәдени бірлестіктің шығармашылық ұжымы сахнада өнер көрсетті. Талапкерлер хор, вокал, аспапты орындау, хореография жанрларында бақ сынады. Мәдени орталықтардың бүгінгі тынысын суреттейтін фото көрме ұйымдастырылды. Фестивальде топ жарғандар Қазақстан халқының бірлігі күндерін алған ауқымды мерекелік концертке қатысты. Қорытындысы бойынша номинация, әр номинация бойынша үздік номерлер, үздік артистер белгіленді. Фестивальдің қорытындысы бойынша үш жүлделік орын болады. Бірінші жүлде 500 мың теңге, екінші орынға 300 мың теңге, үшінші орынға 200 мың теңге бөлінеді.